Қайырлы күн, қымбатты көрермен, армысыздар, ардақты ағайын. Семей телеарнасының тікелей эфирінде Сәлем Семей бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгінгі бағдарлама жүргізушілері мен Азамат Кәлімбеков және де әріптесім Күлфия Ардаш. Қайырлы таң, қазақ елі, армысыздар, ардақты ағайын. Таңмен таласа оянған барша көрермендерімізге қайырлы таң тілей отырып, біз бағдарламамызды бастаймыз. Хабарымыз әдеттегідей 3 сағат бойы жүргізіледі. Алғашқы 2 сағатында түрлі тақырыпта әңгіме өрбітіп, 3 сағатында, яғни 11:30-да дәстүрлі сәт сағаты ойынын ойнайтын боламыз. Хабарымызды бастамастан бұрын назарларыңызға бүгінгі күннің ауа райы болжамын ұсынамыз. 20-шы қыркүйекке арналған ауа райына болжамы. Қарауылда күн ашық, күндіз плюс 13, түнде плюс 4 градус. Абралда күн ашық, күндіз плюс 15, түнде плюс 6 градус. Бесқарғайда күн ашық, күндіз плюс 13, түнде плюс 6 градус. Барадулихада күн ашық, күндіз плюс 12, түнде плюс 6 градус. Қалбатауда күн ашық, күндіз плюс 14, түнде плюс 7 градус. Көкпектіде күн ашық, күндіз плюс 15, түнде плюс 8 градус. Ұржарда күн ашық, күндіз плюс 21, түнде плюс 11 градус. Ақсуатта күн ашық, күндіз плюс 17, түнде плюс 9 градус. Аягөзде күн ашық, күндіз плюс 14, түнде плюс 6 градус. Курчатовта күн ашық, күндіз плюс 14, түнде плюс 6 градус. Өскеменде күн ашық, күндіз плюс 14, түнде плюс 7 градус. Семейде күн ашық, күндіз плюс 13, түнде плюс 7 градус. Студиямызға жайғасқан меймандарымызбен таныстырып өтсек, Берке Ұлан Тұрсын, Нұрлан Төлеубаев, кәсіпкерлер, қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай, қалай жеттіңіздер? Қаламыздың бас кәсіпкерлері, қош келдіңіздер. Қош келдік, рахмет. Күзді қалай қарсалып жатсыздар? Күздік көңіл-күй қалай? Күздік көңіл-күй өте тамаша, себебі енді біз білім саласында қызмет жасайтын кәсіпкер болғаннан кейін біздің жұмысымыз басталып біраз қарқынды түрде өзіміздің істерімізді жүзеге асыруда жұмыстарды бастап жатқаннан кейін бізге мұндай күз жалпы өзі бір жаңа өмірдің басталуы, жаңа бір дүниелердің басталуы деп қараймыз. Сол себепті бәрі жақсы. Жалпы оқушылардың көңіл-күйі қалай қарсы алып жатыр, оқу жылын байқадыңыздар ма жалпы жүздерінен? Иә, әрине көптеген ата-аналар болсын, оқушылар болсын, оқу жылын сағынып келіп жатыр. Себебі қазір заман енді өздеріңіз білесіздер, білімін алатын, өздерін дамытатын уақыт. Соған сәйкес ол кісілерді соны түсініп енді әрбір бала өзінше енді қабылдап жатыр ғой. Жақсы, енді бүгінгі тақырыбымызда жас кәсіпкерлерді қолдау деп отырғандықтан мінекей бүгінгі қонақтарымызда жас кәсіпкерлер, қаламыздағы қымбатты көрермен, ендеше алғашқы сауалымыз өзіңізге қоя кетсек, жалпы кәсіпке қанша жастан бастап араластыңыздар? Жалпы кәсіп бастау қиын ба? Осы сұраққа бір тоқталып өтсеңіздер. Қалай бастау керек? Кәсіпті мен ең алғаш өзімнен 16 жасымнан бастағанмын. Негізі кәсіп бұл бір аты жақсы да, но адамның негізі ең жақсы өзінің хоббиінде кәсіпке айналдыра алуы. Егер адам өзін зерттеп, өзінің бойында қандай қабілеті бар екенін білетін болса, соны любой кәсіпке айналдыра беруге болады. Өйткені біз туғанда мұғаліміз да, өйткені біздің Шығыс Қазақстан Семей жерінен тарих зерттеп қарасаң бәрі мұғалім ғой шет жерінен. Ал вот ол кәсіп деген ол жасайсың, істейсің да. Ол немесе андай қатты ақшаның қатты ол жерде үлкен маңызы жоқ, жасасаң ақша өзі ақ келе береді. Мысалы мен ең алғаш кәсібім февральдіктен басталған, сетевойдан басталған. Одан кейін ақырындап білім несіне өттік, туризмге өттік, одан кейін жаңағы өндіріс саласына. Сосын қазір жаңағы дизайн бар ішіндегі мебель бойынша, одан кейін қазір осы білім беру саласына қарай ауысып отырмыз. Просто кәсіп ол андай үйренілетін нәрсе емес та, кәсіп практикамен келеді да. Просто жасайсың, қателесесің, тұрасың, жасайсың, қателесесің, тұрасың, ол түбінде болады да, ол бірден болмайды да. Сол үшін негізі кәсіп бастау ол әркімге әрқилы. Егер сен өз адам ретінде өмірде сынбайтын болсаң, кәсіп бастау оңай. Ал егер өмірде сынатын болсаң, онда орта жолдан қоя салып кәдімгі бір мемлекеттік жұмыс жасаған абзалырақ болады. Мысалы қазір бізде кәсіп бастағысы келетін адамдар өте көп, бірақ қалай бастау керегін білмейді. Енді өздеріңіз кәсіпкер ретінде кеңес айта өтсеңіздер, өйткені мысалға баста идея өте көп, бірақ оны іс жүзінде іске асыра алмай жататын жағдайлар өте көп кездеседі. Немесе кәсіп бастайды да, оны ары қаратай қалай дөңгелету керектігін білмей жатады. Осы тұста айтып өтсеңіз. Жалпы енді әрбір жаңа Нұрланды айтып отырған, адам өзін көру керек қайбір салада, өзін зерттеп жалпы жұмыс жасай ала ма,
ең басты нәрсе ол өзіне ұнайтын нәрсе болу керек те. Егер өзіне ұнап, сол жерден ақша табамын, болашақта жақсы кәсіпкер атанам, жақсы кәсіп жүргіземін деген адам болатын болса, онда міндетті түрде оның жұмысы өрге домып кетеді. Жас кәсіпкерлерге айтатынымыз, өздерінің саласын таңдауға қателеспеу керек. Одан кейін ерік жігер керек, өзін тұр деген кезде тұрғыза алатындай, жат деген кезде жатқыза алатындай. Жалпы істейтін нәрселерін алға қойған мақсаттарын барлығын қағазға түсіріп, дұрыстап толыққанды ойластыру керек деп ойлаймын. Мен осы салада біздің жас кәсіпкерлер қазір осы жерде эфирді пайдаланып айта кетейік. Қазірдің осы Семей қаласындағы кәсіпкерлерді, жас кәсіпкерлерді әсіресе қолдауға арналған арнайы біз жобаларды қарастырып жатырмыз. Болашақта сол жобаларды жүзеге асырамыз деген ойдамын. Қазір арнайы осы бизнес клуб құру ойда бар, мысалы кәсіпкерлердің. Әрине бұл жерде енді бізде қазақ тілді қазір жастарымыз шет қалып жатады көбінесе. Кәсіпкерлермен біз орыс тілді аудиториямен көбірек жұмыс істеп жатқаннан кейін қазір қазақ тілді аудиториядағы жастарымыз біраз ауылдан келген қарапайым жас жігіттер қыздарымыз біраз қолдаусыз қалып жатады. Сол дүниелердің бәрін ескеріп сол салаға біз өзіміздің жаңағы жұмысымызды бастап көрейік деп қазір сондай бір жұмыстарды бастап жатырмыз. Алдағы уақытта мен өзім жеке менторлық жаңағы оқыту курстарым болады. Одан кейін біздің арнайы жаңағы флагман деген даму адамның өзін өзін жеке дамыту академиясы сияқты ол дүниелерді нұрландырып іске асыра бастайды. И ең соңында біздің жаңағы үлкен жаңағы бизнес хаб құруымыз керек. Сол жерде Семей қаласының кәсіпкерлері бас біріктіретін бір үлкен орта болса, сонда ол жақсы адам дамытады, бір бірін өздерін алға қойған мақсаттарын жүзеге асырады деген пікірдемін. Осы тұста кәсіп бастауға тоқталайықшы. Кәсіп бастау үшін қанша қаражат қажет? 0 теңгеден бастауға да болады ма? Жоқ әлде бір өзінің кезекті бір мөлшерлегі қаражат арқылы бастау керек па? Заманға байланысты енді жаңағы өзінің кәсібіне байланысты 0 теңгеден де бастауға болады. Қызмет көрсететін компания ретінде, яғни бұл жерде адамның ресурсы ең басты мәселе сол. Егер адамның толыққанды ресурсын пайдаланып өзінің жаңағы сол жұмыстарды реттеуге толыққанды дұрыс араласа алатын болса, ақшасыз да бастай беруге болады. Егер енді үлкен бизнестерге немесе тағы да бір жақсы салаға кіріп көбірек ақша табамын, жалпы айтқанда өзі бизнес болып қанша ақша табасың сонша ақша табасың деген секілді, оборотыңды көбейтіп жақсы істер асқарамын десең, ол әркімнің өзінің деңгейіне байланысты. Жаңағы біздегі тағы бір өзімен кейс болсын, мысалы бізде Жорықман деген этнокультура компания ашқан болып, Алматы қаласында. Ол қазақстан аналогы жоқ компаниялардың бірі болды. Жаңа өткен ғасырға 18-ші ғасырға саяхат жасайсыз, сіздің жейтін тамағыңыз, киетін киіміңіз, мінетін атыңыз, образ бүкіл сондай болады. Ол жерде жаңағы ешқандай трасса, свет болмайды, чисто 18-ші ғасырға саяхат жасайсың да. Вот ол кәсіп 0 теңгеден басталған кәсіп. Ол өйткені ол адамдармен бүкіл арендаға келеді да, бүкіл сіздің киім арендаға аласың, адамның алдына предоплатасын төлейді и содан түскен ақшаға сен киім бүкіл арендаға кетесің де. Вот негізгі туризм ол солай жасауға болады. Вот еще тағы бір совет, Семей қаласында туризм жасауға өте үлкен мүмкіншілік бар. Өйткені бізде тарих бар ше, тарихты сату ол өте үлкен кәсіп қой. Алдағы уақытта бізде осы ойлар бар, жаңағы Семей қаласының ішінен осы туристический компанияларын молайту и тур сату. Өйткені біз Алаш қаласы бізде ашылған, так просто жаңағы Абай Мұхтар Шәкәрім бір жерден шыққан. Ақсуаттыға бармай қой, Ақсуатта қаншама жер бар. Семейдің өзінің ішінде қаншама тарихи орындар, қаншама тарихи жерлер бар да. Біз Семей жаңағы Ямыш қақпасы болсын, біздің музейлер болсын, жаңағы оның ішіндегі жүрген жолдар болсын, кезінде болған жаңағы әртүрлі делалар болсын, келісімшарттар, соның барлығын тарихи сатуға болады. Жаңағы оны біздің шетелден үйренуіміз керек та. Япондар қалай сатады, мысалы немістер Римді қалай сатып жатыр қазір ше. Римдер так просто сонымен сатады, мысалы Осман империясы қалай сатады Түркия. Солай да солардың үйреніп сататын болсақ, Семейде осы жаңағы туризмді дамытуға болады. Жаңағы сыртқы туризмнен қарағанда ішкі туризмді дамыту керек дейсіздер ғой. Енді жаңа айтып өттік қой, кәсіп деп жатырмыз, оның ішкі сыртқы кәсіптердің барлығы болады. Семейге қандай кәсіп керек және де қандай кәсіпкерлерге Семей мұқтаж? Е, қандай бағытты дамыту керек деп ойлайсыздар? Кәсіптің біз Семей өзі кәсіпкерлер қаласы ғой, бізде барлық сала қамтылып жатыр деп ойлаймын. Әсіресе енді болашақта халықты жұмыспен қамту бойынша үлкен үлкен кәсіпорындар қажет шығар. Жаңа Нұрлан айтып тұрған туризм саласын дамытуымыз керек, өйткені көп потенциал сонда бар. Білім беру саласында қазір толыққанды жұмыс жасап жатқан компаниялар өте көп.
Бірақ заман өзгерген сайын ол компания өзінің жұмыс жасау режимін өзгерту керек деген ойдамын. Бізде көптеген мысалы жаңа мен жаңа айтып жатырмыз әңгіме барысында. Биыл жылы міне колледж жекеменшік колледж ашайық деген ойымыз бар да. И қазір зерттеп отырмыз. Біз қазір егер ашылатын болсақ көптеген колледждарды былай айтқан кезде ренжімесін. Бірақ біз зерттеп бәрін қарап отырмыз. Шыны керек заман талабына сай жұмыс жасап жатқан бізде аз көп. Бір қалыпты бір сарыннан. Бір сарыннан біз кетуіміз керек. Қазір жастарға біз жалпы қоғамға бір жақсы мамандар дайындау үшін, жақсы жаңағы адамдарды, білікті мамандарды дайындау үшін біз трендте болуымыз керек. Жалпы осы жолда не жетіспейді, не кедергі деп ойлайсыз біздің өмірімізде? Біздің өмірімізде жалпы енді адамдар қазір өзі былай айтқан кезде бұның бәрі өзгереді алдағы уақытта. Мен бір 10 жылдың көлемінде шынын айтсам сондайға сенемін. Себебі қазір поколение өзгереді қоғамдағы жаңағы жас ерекшеліктеріне байланысты. Жастар келгеннен кейін қазір таңда енді міне 30 жасқа шығып жатқан жігіттер ел басқаруға келген кезде біз ол кезде өзіміздің жаңағы ұпайларымызды жоғалтқан түгендейтін боламыз. Сол поколениенің өзгергенін күтуіміз керек деп ойлаймын. Кейбір кезде енді қолымыздан келгенше өз әрекетін жасай беру керек деп ойлаймын. Мен жастардың көзқарасын айта кетейін. Семейде шыны керек семей донорлардың қаласы деп айтайыншы өзім. Өйткені бізде фастфуд өте қатты жоғары дамыған, асхана жағынан бізде проблема жоқ. Жаңағы айта кететін туризм дамыту керек семейде. Ішкі туризм семейде өзінен. Өйткені біз сырттан ақша келеді. Туризм ол мысалы сіздер магазиннен келіп нәрсе сатып алады, жолмен жүреді, біреуге мысалы қонақ үйде жатуы мүмкін, музейге ақша тастайды. Өйткені сырттан ақша келіп түседі да. Бірінші туризм дамыту, одан кейін жастарға тікелей көңіл бөлу керек. Өйткені семейден негізі потенциал жастарда. Мысалы біздің орталық алаң ашылды, арбат ашылды, қазір қарасақ жастар деген толып жүр. Пошта отырады да балалардың барлығы. Ойлайсың ба, семейде кәдімгі жастар бар екен деп ше. Ал егер сондай бізде көп салынатын болса, біздің балалар кетеді емес, ал келуді ойлайды да. Өйткені неге статистика бойынша шетелге 30-40 мың адам кетеді екен студенттер. Ал семейдің студенттері Астана мен Алматыға кетеді, олай Россияға кетеді. Ал семейге ауылдың балалары келеді да. Бірақ семейдің балаларын біз ұстап қалуымыз керек. Қазір мысалы бізде жоғары оқу орындарымыз өте үлкен қарқын дамып келе жатыр ғой. Вот жаңағы жастарға немірше керек, үлкен развлекательный центрлар болсын, развитияға болсын, туризм керек. Одан кейінгі тағы киімдеден проблема жоқ, одан өндіріс керек бізге. Бізде өндірісіне ошақтар өте көп қой, соларды қайтадан жаңғыртуға салу керек қой. Жаңа Еркебұлан мырза сөзіңізді байқап өттік, жалпы жастардың басын біріктіру деп. Қазір не себепті жастар жалпы бірікпеуінің себебі неде деп ойлайсыз? Осы тұста бір бірімен араласып, етене араласып, бір біріне көмектесіп, мысалы басқа бір өңірлерді байқап жатсақ, қолдау жақсы бір біріне деген, белсенділік жақсы, қолдау жақсы. Біздің өңірімізде не себепті? Сол қалпында тұр дейікші, неге ол алдыға жылжымай жатыр? Жалпы енді мен ойымша қазір таңда енді былай айттық қой, міне соңғы 10 жылмен салыстырамын. Мен өзімді 10 жыл бұрынғы Еркебұлан мен қазіргі Еркебұлан салыстырған болсақ, қазір енді қоғамда тенденция өзгеріп бара жатыр да. Қазір көбінесе жұмыс жасау, ақша табу, тағы да басқандай құндылықтар қалыптасып бара жатыр. Ал енді 10 жыл бұрынмен салыстыратын болсақ, жаңағы аға бауыр, туысқандар арасында, достар арасында, немесе қоғамдық өмірде белсене араласатын жастардың арасында бір біріне деген бір сыйластық сондай қалыптасқан. Ал қазір заман дамыған сайын біз ақша деп сондай өзгерістер кетіп барады. Екінші бір мәселе бізде кәсіпкерлердің қазіргі таңда бірікпеуі, немесе әрбір өзінің кәсібін жүргізіп отыр. Бәрінде өзінің бір проблемасы бар, өзінің бір жақсы тұстары бар, жақсы ақша тауып жатыр, қаражат тауып жатыр. Бірақ енді қоғамда болып жатқан дүниелерге аса қатты араласқысы келмейді. Ал біз оны түсіндіре білуіміз керек және алдағы уақытта соған сәйкес біз өзіміздің бір жоспарларымыз бар. Сол жерде ойлаймыз, біздің семейдің жас кәсіпкерлері, мықты-мықты кәсіпкер қазақтың жігіттері сол жерде бірігіп жалпы қоғамға бір пайдалы дүниелерді әкелеміз деген пікірдемін. Кәсіп бастау үшін мотивация, аффирмация, визуализация қаншалықты әсер етеді? Сіздер қаншалықты осы дүниеге тоқталасыздар? Мысалға қазіргі таңда көп жастарды байқасаңыздар психологиямен айналысып жатады, соның ішінде осы дүниелерге акцент қойып өтеді. Бұл қаншалықты өзінің пайдасын тигізеді? Нұрлан мырза, кешірім сұраймын, осы сұрақты сізге қояйыншы. Жалпы мотивация, что ол бір белгілі бір сәтте ғана адам артына итеретін күш қой. Мотивация ол адамның өзіне сенуі ғой ең бірінші. Адам өзін толық түсетін болса, ана оған мотивация керек емес. Екінші визуализация ол өте керек нәрсе. Өйткені адам кім болатынын, қайда баратынын тікелей елестету керек та. Өйткені сен алдына баратын флагты көретін болса, сен соны тура жүресің да. Ал аффирмация, что ол адамның өзіне сенімдік туралы айтады. Өйткені бізге всегда внимание жетпейді.
Ал немесе аффирмациям жеткізсін өзінше, сен мықтысын, сен жасай аласың, давай, алға, өйткені, шыны керек жалғыз қалған кезде, сенен баса егенсен человек еті сенсінді ол. Сен қиналған сәтте болған, қуанған сәтте болған адам ол тек қанақ сенсінді. Ал сон оғы көрек, ол сен айналан еместі, ол тек қанақ сенсінді. Ал сол кезде сенің мотивацияңда ойынат, сен өзің аффирмацияңда дейді, сен көз алып визуализациясын көрінетші. Осы нәрсе бізге керек. Ал қазіргі таңда білім жағынан болсын, семейдің балалары Қазақстан бойынша нереально білімді. Ол стоп гарантия бере аламыз. Өйткені бүкіл Қазақстанның білім басқармасы болсын, қандай сала болсын, басылып тұрған бәрі семейдің балалары. Өйткені ол білімді болғаннан кейін ше. Өйткені бізде білімге деген біз ашпыз кәдімгі. Өйткені неге бізде зиялылар қайта-қайта шыға береді ше? Олар білімді болған, бізде білімдіміз да. Біз просто өзімізді мойындай алуымыз керек. Жалпы енді не себепті мотивация керек деп ойлайсыз? Қазір балалар жастарға. Қазіргі таңда көп адамға мотивация жетіспей жатады. Сенің біргелгі бір дүниені істеген, сен істеп көр деген дүниеге, мысалы, көп психология бойынша сөйлейікші дәл қазір. Көп адамға мотивация жетіспей жатады. Не себепті деп ойлайсыздар? Жастардың көз қарасымен қарайықшы. Жастарға неге осындай қолдау жоқ? Мысалы, мынандай не болады. Мысалы, менің жүріп келе жатқан жолым, өзім педагогикалық колледж бітірдім, дене тәрбие және спорт мамандығын. Мен жұмыста, мен оқу бітірген кезде, мен 8 жерге жұмысқа шығарады, бәрін отказ етіп, осы жолы таңдаймын, осы жолмен кеттім да. Ал бірақ мен айналам, ата анам, туған туысқандарым, сен физрук бол дейді маған. Болады, мен орта жолда келемін, мына жаққа барамын, мына жаққа барамын ба? Ана қайда қараймын деген секілді, тоқтап қаласың. Ал тоқтаған кезде ұқпай қаласың, қайда бару керек ше? Менің жолым мына жақ емес па деп. И бізде көбінесе семейде дипломмен кетеді. Дипломмен жұмыс жаса. Болады, и біздегі балалар мотивация жетпейді, олар жолдан адастыр болады. Өйткені біз өз өмірімізбен өмір сүре алмаймыз. Біз үшін ата-анам шешім қабылдайды ше. Біз үшін қоғам шешім қабылдайды. И сен былай жасаш, былай істе дейді. Анау, оның айтқаны дұрыс, бұл үлкендер дұрыс айтады деп, сол жолға кірген кезде, оның жолы негізі басқа жолды. Ана жолға шығу үшін отта келіп депрессия атады, ойланып, маған мотивация керек. Осы неге жаңағыдай өзіне қайтадан сенетін болса, өз жолымен жүріп баратады, қайтадан орта жолдан біреу шығады, жоқ олай емес, сен мына жолға түс дейді. Үшін бұрынғы кезде қайтадан тықпалайды. Өйткені қазір ол жастардың кезі, жастардың ағыммен жүру керек та. Егер қайда жастарға тікелей көңіл бөлетін болса, что мотивация деген проблема жоқ. Біздің қазіргі проблема, что біз үшін біреулер шешім қабылдағаннан кейін бізге мотивация керек. Өйткені бүкіл адамның бойында ата-ана ше. Өйткені ата-анадан қолдау болмағаннан кейін балада мотивация болмайды. Енді осыны айтып жатсыз ғой, керек деп. Қазір семейліктердің белсенділігі қандай негізі бұл тұста? Семейліктердің белсенділігі қажет ете ме? Былай қарап тұрсаң қажет етпейтіндей сияқты. Или етіп жатыр ма? Қалай ойлайсыз? Қазір қатты мотивацияны семейліктер қажет етпейді. Менің көзқарасым бойынша. Өйткені қазір семей қаласының жастары білім Алматыдан келгеннен кейін кәдімгі көрінеді өсуі бар екен ше. Өйткені кәдімгі әртүрлі орталары бар, бүкіл шынайы қызмет етеді ше. Біздің семейде кәдімгі шынайы қызмет ету үшін жаралған адамдар да, мысалы жаңағы біздің құрып жатқан орта болсын, орыс ортасы болсын, жаңағы әрбір мемлекеттік университеттер мен колледждерде болсын, студенттік парламенттер болсын, жан тәнімен жұмыс жасайды да, орта құрылып жатыр. Ал ол орта кейінгі неге әсер етеді да? Өйткені андай болатын, 2021 жылы туған балалар арман мақсатпен өмір сүретін. Былай 2003-2004-тер оларда мақсат не болмайтын. Өйткені олардың переходный возрастында что не ауысып кетті да қоғам. Бүкіл жаңағы 91 шықты, жаңағы әртүрлі Айжан Байзақова шықты деген секілді. Одан кейінгі 2005-2006 жылғы балаларда әртүрлі блогерлер шықты да. Арманда дұрыстап мақсат қой, өмірін өзгерт, кәсіп аш деген. Вот олар бала кезінен соны көріп өсті да. Ал олар уже бет қайда бару керек. Ал қазіргі жастар уже 2005-2006-лар. Вот олардың қолында қазір. Олар уже криптовалюта ақша салып жатыр. Енді осы тұста қазіргі таңда кәсіп бастауға әлеуметтік желілердің дамуына тоқталайықшы. Қазіргі таңда кез келген кәсіпті дөңгелету үшін сен әлеуметтік желілердің тілін білуің керексің. Осы тұста менің ойымша кейбір орта, жарайды жастардан бөлек орта топтағы кісілер әлеуметтік желілерді пайдаланылмай жатады. Осыған сіздердің көзқарастарыңыз, әлеуметтік желінің пайдасы қаншалықты тиеді кәсіпте? Жалпы енді жаңағы қазіргі таңда кәсіпті жүргізу барысында адамды сендіре білу тактикасын қолданған дұрыс деп ойлаймын. Егер өз жұмысыңды толыққанды халыққа көрсете алатындай жұмыс жасасаң, онда халық сені таңдайды, сені ұсыныстарыңды қабылдайды, сенің жаңағы қызмет көрсетіп жатқан жұмыстарыңды олар тұтынады. Сол арқылы өздерінің енді былай айтқан кезде қажеттіліктерін өтейді деп ойлаймын. Екінші бір мәселе жаңағы әлеуметтік желілерде енді
әлеуметтік желіде де белсенді болып қана қойып, өзінің жаңағы істеп жатқан жұмысын толыққанды білмейсін, ол да бір өзінің кері әсерін тигізеді. Сол себепті барлық жасалып жатқан дүниені жаңа таразыға салып, бөлшеп, алға негізі жоспар құрып жүзеге асырып отырған дұрыс. Одан жаңа мотивация бойынша айта кететін болсақ, жалпы адам өзінің түсінігінде қалыптастыру керек те, егер жақсы тұрғың келсе, жақсы ақша тапқың келсе, жақсы көңіл қайдағың келсе, жақсы үйде тұрғың келсе, бала шағаңды жақсы жетістікке жеткізгің келсе, шетелге шығып демалғың келсе, тұр да жұмыс істеу керек болды. Басқа ештеңе ол жерде саған кедергі жасамау керек. Қоғам былай болып қалды, біз де былай ойлап қалды деген секілді депрессияға аса қатты мән бермеу керек. Бәрі жақсы болады, тек қана өз өзіне сену керек сонда. Өте дұрыс айтасыз. Осы сенім керек деген сөзіңізбен бүгінгі бағдарламамыз тәмамдағымыз келіп тұр. Уақытында да таяп қалыпты. Енді біздің семей жұртшылығына айтар тілек ниеттеріңіз болса, мархабат. Енді барлық жастарды, одан кейін кәсіпте жүрген жігіттерді, қыздарды барлығын алдағы уақытта біз үлкен бір жобалармен таныстыратын боламыз. Біздің арналарда және әлеуметтік желідегі аккаунттарымызды қарап жүріңіздер. Семей халқына тек қана жақсылықтар тілейміз. Ең бастысы еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Жалпы біз Мағжан атамыз, сеніп кеткен жастарымыз. Алихан атамыз айтқандай, тірі жүрсем қазаққа қызмет етпей қоймаймын деген сол идеологиямен қазаққа қызмет етуіміз керек.